Құрметтім, қалдарыңыз қалай, сіздермен нәзік жан каналы. Бүгінгі тақырыпта біз көз тиюдің белгілері және одан сақтанудың жолдары жайлы тақырыпты қозғайтын боламыз. Алдымен каналға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыра кетіңіз. Көз жылқыны қазанға, ал адамды қабірге салады деген ескінің есті сөзін қазақ халқы әуелден-ақ біледі. Бұл сөздің тамыры тереңнен, яғни дінімізден негіз алып отыр. Себебі сахаба Жәбір, оған Алла разы болсын пайғамбарымыздың, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, көз адамды қабірге түйіні қазанға салады деген қадисін жеткізген екен. Көз тиюдің белгілері. Ғұлама ғалым Мұхаммед ас-Садған адамға көз тию тәжірибеде көбінесе төмендегі жағдайларда анықталатынын айтқан. Біріншісі, бастың әр жері үздік-үздік болып ауырып тұруы. Бет сарғаяды. Көп терлеп, дәретке жиі баратын боласыз. Тәбетіңіз әлсірейді. Аяқ қолдарыңыздың басы ұйып қалады және тоңады. Жүрек қағысы жиілейді. Иық пен арқаңыз ауырады. Күйзеліске түсіп, кеудеңіз сығылады. Ұйқысыздық пайда болады, түнде ұйықтай алмайсыз. Бойыңызды қорқыныш билейді. Жиі кекіресіз, есінеу, ауыр тыныс алу деген секілді құбылыстар көбейді. Бөлектену, жалғыздыққа қашу жиілейді. Енжарлық пен жалқаулыққа ұрынып ұйқы басады. Медицина нақты диагноз қоя алмайды. Денеңізге немесе жүзіңізде ерекше қарадақ пайда болуы мүмкін. Егер осы белгілердің бірі бойыңыздан немесе туыстарыңыздан табылып жатса, дәрігерлердің көмегіне жүгінуіңіз керек. Ал олар ауруды анықтай алмай, көз тигені анық болатыны болса, онда тек шариғат рұқсат еткен амалдармен емдейтін сенімді адамдарға ғана баруыңыз керек. Мысалы, ғалым, имам, тағы басқа. Дем салушы адам науқастың тамырын ұстап, құмалақ салып, өлілермен сөйлесемін деп шайтандармен байланысқа түсетін бақсы, балшы болмауы шарт. Себебі олар сізді адастырып серік қосу сияқты кешірілмес күнәға ұрындыруы мүмкін және олардың тілектері қабыл емес. Алла тағала, әй мүміндер, арақ, құмар тігілген тастар және бал ашатын оқтар лас шайтанның істерінен. Одан сақтаныңдар, құтыларсыңдар деген. Ал пайғамбарымыз, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, кімде кім көріп келге барып, одан бір жайт жайлы сұрап, оған сенетін болса, оның 40 күндік намазы қабыл болмайды дейді. Яғни, бұл жерде 40 күндік намазының сауабы болмайды, бірақ сол үшін намаздарын мүлде тастап кетуіне болмайтындығы айтылған. Оның тағы бір белгілері кейде адам өз-өзіне де көз тигізеді екен. Мен бұл тақырыпты естігенде өзім де таң қалдым. Ал ендеше сіздер де естіңіздер. Кейде адам өзінің жасаған бір ісіне, сөйлеген сөзіне іштей риза болып, масаттанып қалатын кездері де болады. Өз-өзіне тоқмейілсу, көңілі толып, мен ғой енді дегендей өзінің зеректігіне, тапқырлығына, ақылдылығына риза болу, өзіне өзінің көзі тиюіне жол ашуы әбден мүмкін. Мұндай адамның ісінде үнемі қателік пайда болып, өзгелермен сөзі жараспай, ісі қабыспай, ойға алған жұмыстары жүрмей қалып, қырсығып жолы байланып, сәтсіздіктерге тап болып қалып жатады. Сондықтан адам қандай да бір жетістікке жетпесін, үнемі ол талант пен білімді, денсаулықты оған Алланың беріп тұрған есінен шығармауы керек. Адамға абыройды беретін, оның құрметін арттырып, қара басын қадірлі етіп қоятын Алла тағала. Қаласа абыройыңды бірақ сәтте түсіріп, жеңісіңнің атақ дәреженің күл талқанын шығарады сондықтан. Егер жолың болып, жеңістің дәмін татып жатсаң, өмірің тыныш болса, өзімнің еңбекқорлығымнан, не менің ғана ақылдылығымнан деп ойлама. Бар болғаны мейірімді Алла тағала, ісіңе жеңілдік беріп өміріңді реттеп жатқанын естен шығармағайсың. Айнаға қарап тұрып та өз-өзіңізге көз тигізе алады екенсіз. Бірде бүкіл аң-құстардың тілін түсінетін Сүлеймен пайғамбар өзінің әскерін жинап келе жатады. Кенет әскер құмырсқалар жүретін алқапқа жақындағанда бір аналық құмырсқа: «Әй құмырсқалар,
Илеулеріңе кіріңдер, Сүлеймен мен оның әскері сендерді байқамай таптап кетпесін дейді. Жанындағылардың еш қайсысы байқамаса да, ерекше қабілет берілген Сүлеймен пайғамбар құмырсқаның бұл сөздерін естіп күліп жібереді. Және сол кезде өзінің бойындағы артықшылығы үшін өзін басқалардан артық зор санап мазаттанбайды. Әйтпесе, мен жалғыз өзім ғана құмырсқалардың даусын естіп, түсініп тұрмын деп мақтанса, мұнысы өтірік болмас еді ғой. Алайда ол мұның барлығы Алланың өзіне берген кеңшілігі мен сыйы екенін мойындап бірден «Раббым, сенің маған және ата-анама берген игілігің үшін шүкір етуімді, әрі өзің разы болатын ізгі амалдар істеуімді нәсіп ет. Әрі мені өз мейіріміңмен ізгі құлдарыңның арасына кіргіз» деп дұға жасайды. Міне осы екі аят бізге үлкен ғибрат. Біз мұны не үшін айтып отырмыз? Біз көбінесе айнаға өзіміздің түрімізді дұрыстау үшін, киімімізді ретке келтіру үшін қараймыз және көбінесе өз-өзімізге сүйсініп сұқтанамыз. Дұрыс, Алла осындай нығмет беріп тұрғанда неге сүйсінбеске? Алайда, біз бір нәрсені ұмытып кетеді екенбіз ғой. Имам Әбу Нұғим осы хадистің түсіндірмесінде, егер адамға көз тисе, оның әсерінен адам өлім құшуы мүмкін деген. Ислам ғұламалары, көз тию ол бір нәрсеге адамның таңдануымен жүзеге асады. Егер адам қалған қорғансыз болса, көз міндетті түрде өз зиянын тигізеді. Ал егер бес уақыт намазы түгел, құлшылығы бүтін адам болса, ондай адамға ұлы оқтың зиян тигізуі екіталай, тіпті егесіне қайтып оралуы да мүмкін деген екен. Демек, көз тию немесе назарлану адам алдын алып, емделмесе өлімге алып келетін қатерлі дерт. Құрметтім, сіздерге бүгінгі тақырып ұнаған болса, каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыра кетіңіз. Көз тиюден баршамызды Аллах Тағала бір өзі сақтасын және сақтанайық.